Қайырлы таң, басты ақпарат арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра. Алматы облысында ашық жобасына қатыспайтын кәсіпкерлік нысандарға жаңа жылдық мерекелік шараларды өткізуге тыйым салынды. Өңір жасыл аймақта, ал сары аймақтағы солтүстік Қазақстан облысында эпидемиологиялық жағдай біртіндеп тұрақталып келеді. Дегенмен соңғы екі аптада Қызылжар өңірінде 731 адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Осы ретте дәрігерлер адам көп жиналатын жерлерге бармауға кеңес беріп жатыр. Алматы облысында ашық жобасына қатыспайтын кәсіпкерлік нысандарының барлығына салтанатты, еске алу, отбасылық және басқа да бұқаралық іс-шараларды өткізуге қатаң тыйым салынды. Мектеп, колледждер мен жоғары оқу орындарында, балабақшалар мен жатақханаларда да жаңа жылды мерекелеуге байланысты жалпы бұқаралық іс-шара өтпейді. Мектептердегі мерекелік шараларды бір сынып, бір кабинет қағидатын сақтай отырып ұйымдастыруға болады. Корпоратив кештерін өткізу үшін мейрамханалар мен дәмханалар міндетті түрде ашық жобасының қатысушысы болуы керек және олар 50%-тік толымдылықпен ғана мейман қабылдай алады. Мұндай көңіл көтеру орындарындағы шараларға жасыл мәртебесі бар қонақтар ғана кіре алады. Санитарлық талаптардың сақталуын мониторингтік топ өкілдері қатаң қадағалайды. Қоғамдық көліктің жүрісіне немесе жаңағы театр, музей дейміз, ондай шектеулер қойылмаған. Өздерінің кезекті режимінде, мысалы, қоғамдық көлік таңғы сағат 8-ден істеп, кешкі 8-ге дейін істесе, солай істей береді. Ал қазір Алматы облысы бір айдан асты жасыл аймақта тұр. Сондықтан ондай шектеулер жоқ. Әлеуметтік нысандарда я қалыпты жағдайда өз жұмысын жасай береді. Оларға да ешқандай шектеу жоқ. Шектеу тек қана сол міндетті түрде ашық жобасының қатысушысы болу керек. Солтүстік Қазақстан облысында эпидемиологиялық жағдай тұрақталып келеді. Өңір сары аймақта. Соңғы екі аптада 731 адам коронавирус індетіне шалдыққан. Бұл оның алдындағы апталарға қарағанда 27%-ке аз, дейді мамандар. Дегенмен босаңсуға болмайды. Санитар дәрігерлер әлі де адам көп жиналатын жерлерге бармауға, сонымен қатар екпе мерзімі аяқталған адамдарға қайтадан вакцина салдыртуға кеңес береді. Новый год – это семейный праздник. Жаңа жыл отбасылық мейрам, сондықтан солтүстік қазақстандықтарға оны үйде атап өтуге шақырамыз. Жалпы мерекелік шараларға рұқсат берілген, бірақ қонақ саны 70 адамнан аспауы керек. Сонымен қатар ашық жүйесі болуы тиіс. Екпалы орындары мереке күндері де жұмыс істейді. Естеріңізге сала кетейік, солтүстік Қазақстан облысында былтыр жаңа жылдан кейін науқастар саны күрт өсіп кеткен еді. Ардақ Айбарұлы, Айдарбек Балғабек, Жеңіс Әбдірешев, Айгүл Ғазизулина, хабар 24. Сан түрлі айтулы оқиғаны артқа тастаған сиыр жылда соңына таяды. 2021 жыл ауыз толтырып айтатындай жаңалыққа толы болды. Қазақстандықтар зейнетақы жинағының бір бөлігін алып баспаналы болды. Бұдан бөлек 1 қаңтардан бастап зейнетақы 7%-ке, мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақылар 5%-ке көбейді. Наргиз Бекмағанбетова жалғайды. Әлемдәлікке салған қауіпті індетпен дәрігерлер әлі де жан салмай күресіп келеді. Осы тұста мемлекет басшысы санитарлық-эпидемиологиялық қызмет мамандары мен дәрігерлердің жалақысын биылдан бастап кезең-кезеңмен арттыру және 2023 жылға қарай орташа жалақыны 2 есе ұлғайту міндетін жүктеді. 2021 жылы дәрігерлердің орташа жалақысы шамамен 320 мың теңгеге дейін көтерілді. 23 году до Алдағы 3 жылда дәрігерлердің жалақысы 2,5 есе өседі. Демек, 247 мыңнан астам маманның еңбегі ақталып, лайықты ақы төленбек. Биыл дәрігердің орташа жалақысы шамамен 320 мың теңгеге дейін көтеріледі. 2023 жылға қарай 561 мың теңге болады. Ал орта буын қызметкерлерінің орташа жалақысы биыл 173 мың теңге көлемінде болса, 2023 жылы оны 210 мың теңгеге жеткізу көзделген. Биыл ұстаздардың да жалақысы тағы 25%-ке көбейді. Олардың арасында балабақша, колледж, қосымша білім беру жүйесінің мұғалімдері де бар. Әр ұстаздар біліктілік санатына қарай еңбекақының 30-50%-ке дейінгі көлемін қосымша алатын болды. 1 қыркүйекте Қасым-Жомарт Тоқаев 2021 жылдан бастап қазақстандықтар зейнетақы жинағының бір бөлігін алатынын мәлімдеді. Осы орайда зейнетақы қорындағы қаражат емделуге, үй алуға, пәтер жөндеуге және ипотеканы жабу үшін жұмсауға арналды. Мәселен, бүгінге дейін тұрғын үй жағдайын жақсартуға 1,5 миллионнан аса өтініш келіп түскен. Оның 70 мыңға жуығы орындалды. Ал емделуге 180 мыңға жуық адам өтініш берген, оның 134 мыңнан астамы орындалып, 122 мыңға жуық қаражат есеп шотқа аударылған.
Бұдан бөлек зейнетақы қорындағы артық ақшаға жер телімін сатып алу мүмкіндігі берілді. Онда үй салудан бөлек жеке шаруашылық жүргізуге де болады. Алайда сол жерге 2 жылдың ішінде баспана салынуы керек. 21 жылы отбасы банк рекордтық көрсеткіштерге жеткелі отыр. Бүгінгі таңда 77625 адам еліміз бойынша қоныс тойын тойлап жатыр. Өткен жылмен салыстырған кезде осы 25699 адамға көп. Яғни бір жарым есеге өсіп кетсек, әрбір төртінші жаңағы несие бұл Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында берілген. Яғни ол осы бағдарлама аясында биыл 14000 астам несие берілді. Жалпы осы Нұрлы жер бағдарламасы жүзеге асып бастағаннан бері 46000 астам адам осы жеңілдетілген шартпен несие алды. Сыр жылы мемлекеттік әлеметтік жәрдемақы 5%-ке өсті. Осы орайда мүгедектікке байланысты төлемдердің мөлшері де өзгерді. Бірінші топтағы мүгедектер 65860 теңге, екінші топқа жататын азаматтар 52000-нан астам, ал үшінші топ 35000-нан аса теңге алатын болды. Бұл ересектерге қатысты дерек. Сондай-ақ бірінші топтағы адамдарға күтім жасайтын азаматтарға жәрдемақы енгізу қарастырылды. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеметтік қорғау министрі мәлімдеген еді. Яғни мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларға мүгедек баланың ересек мүгедектікке өтуіне байланысты оның отбасына, яғни тұрғын үйде тұру кезектігін сақтап қалу. Жай сөзбен айтқанда, егер де мүгедек баланы тәрбиелеп отырған отбасы мүгедек бала ересек жасына толғанға дейін үй алып үлгермесе, үй кезегінде онда олар кезектен шығарылып тастайтын сезге толғанай. Ал енді мынау норма арқылы, яғни ол тұрғын үй алмаса, бала ересек болып кетсе де, яғни оның жанұясы, отбасы, яғни үй кезегінде тұруға құқығын сақтап қалды. Мемлекет басшысы халықтың көкейінде жүрген өзекті мәселелерді қозғап, игі бастамаларды көтерді. Педагогика саласы қызметкерлерінің жалақысы көбейді. Алдағы 3 жылда осы мақсатқа қазынадан тағы 1 триллионнан аса теңге жұмсалмақшы. Наргиз Бекмағамбетова, Арыстанбек Оспанов, Артур Гашников, Хабар 24. Орташа жалақыға шаққанда ең жоғарғы зейнетақы Түркия, Жапония және Канада қарияларына тиесілі екен. Бұл сақтандыру компаниясы мамандардың зерттеу нәтижесі. Ал ең төменгі зейнетақыны Оңтүстік Корея, Сингапур және Чили зейнеткерлері алады. Ал Қазақстан зейнетақы көлемі бойынша 9-ші орыннан көрінген. Ал зейнетке ерте шығу бойынша Түркия көш бастап тұр. Бұл елде ерлер 60, ал әйелдер 58 жастан зейнетке шығады. Ал бейнеттің зейнетін бәрінен кеш көретін АқШ, Италия және Израиль азаматтары екен. Бұл елдерде зейнетке шығу жасы 67-ден басталады. Ұлыбритания мен Австралия әйелдері 66 жастан бастап зейнетке аттанады. Осы тұрғыда Оңтүстік Корея мен Сингапур еркектері ең көп жасайды екен. Олардың зейнетке шыққаннан кейінгі өмір сүру ұзақтығы 18 жылға дейін жететін көрінеді. Ал Қытай мен Оңтүстік Кореяның әйелдері 24-25 жас өмір сүреді. Бразилияның зейнет жасындағы еркектері 6 жылдан артық өмір сүрмейді дейді сарапшылар. Сол сияқты үнді әйелдері зейнетке шыққаннан кейін 12 жыл ғұмыр кешеді. Біріккен ұлттар ұйымының дерегіне сүйенсек, қазір әлемде 60 жастан асқан 1 миллиард адам өмір сүреді. Ұйымның болжамынша 2050 жылға қарай олардың саны 1,5 миллиардқа жетеді. Биылғы жылдың айтулы оқиғаларының бірі халық санағы болды. 1-ші қыркүйек пен 30-ші қазан аралығында өткен шара толық онлайн форматта ұйымдастырылды. Бұл науқанның ерекшелігі осы болды. 10 жылда бір өтетін шара тағы несімен ерекшеленді? Толығырақ тілші материалында. Тәуелсіздік алғаннан кейін алғашқы жылдары Қазақстанда халық саны азайды. Бұған табиғи факторлар, яғни өлім-жітім және туу көрсеткіштерімен эмиграция әсер етті. Бұл тенденция 2003 жылға дейін сақталды. Салыстырмалы түрде айтар болсақ, 1991 жылы халық саны 6,5 миллионға жуықтады, ал 1999 жылы 14 миллион 953 мыңнан асты. Ел аумағында 130-ға жуық ұлт пен ұлыс өмір сүреді. Соның ішінде басым ұлттың үлесі жыл санап артып келеді. Бірінші санақтан кейін, яғни 1999 жылы халықтың 53%-і қазақ болса, 2009 жылы 63%-ке жетті. Халық санағының нәтижесі бойынша 19 миллион 169 550 адамды құрады. Оның ішінде 48-71% ер азаматтар, 51-29% ол әйелдер.
Одан бөлек ұлттық құрам бойынша қазақ ұлт өкілдерінің үлесі 70-18% көрсетті. Орыс ұлт өкілдерінің үлесі 15-81% құрады. Ең бірінші үштікте өзбек ұлтының өкілдері олар 3-22%. Биылғы халық санағы өз ерекшеліктермен есте қалды. Мысалы, Түркістан, Қызылорда және Қостанай облыстарында Совет одағы кезінде төл құжатпен жүргендер болған. Бұдан бөлек елімізде жынысы ауысқан адамдар анықталды. Төрт ер адам, мысалы, мемлекеттік базада әйел адам деп көрсетілген. Үш әйел адам, мемлекеттік базада, мысалы, ер адам ретінде өткен. Олар енді сол статусын түзету үшін халыққа қызмет көрсету орталықтарына жүгінді. Соңғы 10 жылда халық саны 3 миллион адамға көбейген. Соған сәйкес ұлттық санаққа жұмсалған шығында ұлғайған. Өткен санаққа 6,5 миллиард теңге кетсе, биылғы шараға 9 миллиардтан астам теңге жұмсалған. Ұлттық санақты ұйымдастырушылардың айтуынша, бұған инфляцияның да ықпалы бар. Бақыт Топтаева, Ғайза Мұхамеджанова, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24. Ақтауда ауа құрамы таза. Экологтар шағын аудандарды аралап, ауадан сынамалар алды. Нәтижесінде ағзаға қауіп төндіретін зиянды заттар анықталған жоқ. Күні кеше бірнеше ауданда жанар жағар май иісі шыққанын тұрғындар әлеуметтік желілерге жарыса жазды. Мамандардың айтуынша, кей күндері қала іргесіндегі өндірістік аймақта зауыттардың мұржасынан ащы түтін таралады. Алайда нақты қай кәсіпорыннан шығатыны әзірге белгісіз. Кей жерлерде бензинге ұқсас ащы иіс сезіледі. Әзіресе соңғы екі аптада жағымсыз иістер тым жиі шығады. Жанармай станциясы өртеніп жатқан болар деп ойладым. Бүгін біршама таза болып тұр. 17 шағын ауданнан, 25 шағын ауданнан және өндіріс аймақтарынан сынамалар алу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сынамалар нәтижесі бойынша нормадан асу немесе ауытқу деректері анықталған жоқ. Департамент мамандарымен алдағы уақытта да бақылау жұмыстарын жүргізетін болады, реттік жұмыстарын жалғастыратын боламыз. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылу болсын.